Армысыздар, қайырлы күн, құрметті көрермен. Бұл Қазақстан Кубогы бастапқы кезең, топтық турнирдің соңғы 3-ші тур ойыны. Міне, дәл қазір Түркістан және Тараз командалары дегенелер. Тим салынды, алыстан соққы бақытталды. Алыстан голдар бірінші лиганың нағыз тренері Димаш Серікұлына болып жетпеді. Шабуыл жалғасады, кеулім жайдың тепкісі. Бірақ қақпашының қолын табылды бұлдып. Келім жай, я бұл Тойбеков. Міне керемет пас. Қауіпті сәт, соққы және бұл гол. Гол, гол, гол. Димаш Серікұлы. Міне QJL-дің үздік футболшысы өзін көрсетті. Бәрекелді. Бәрекелді, есеп ашылды. Серікұлы, я ойын бірінші минутынан бастап жасалынған соққы болады. Диас Орынбасар айбалаңына енді. Қауіпті болуы мүмкін. Диас Орынбасар. Міне соққа. Я, өткен маусымдағы Тараздың үздік футболшыларының бірі. Жалпы Тараз өткен маусым бұрыштама міне біріншісі. Сон пас асырылды. Және бұл жерде соққы сәтсіз, құрметті көрермен. Я, бірінші таймда Тараз екі бұрыштама. Міне жақсы пас. Серікұлы. Кеулімжайға, кеулімжай, міне оң қанатта футболшы асық, тура тапты Тойбеков. Тойбековтің соққысы, бірақ я, жақын бұрышқа, жақын бұрышты көздеп еді. Міне жылдам шабуыл. Ұлықбек тарапына пас, рахмет. Соққа болады, тепті және бұл гол. Бұл гол қандай таңғажайып гол, қақпашының бойынан аса қалды. Я, өте бүйтіп баяу ұшқан доп сияқты көрінді. Дегенмен бастысы қақпас аңылауын тапты. Я, Тоқмағанбетов бұл доптан өз қақпасын аман сақтап қала алмады. Бәрекелді Бауыржан Рахмет, қосалқы құрамнан шыққан футболшы. Ордабасыға қарсы ойнайтын команда анықталады. Ал бұл жерде Түркістан шабуылы. Рахметұлы допты қабылдады және бұл жерде тәртіп бұзылды. Ой-ой-ой, Рахметұлы бұл жерде. Ой-ой-ой-ой-ой, мәссаған. Өте ауыр тиген екен Рахметұллаға. Қабаяй. Өз алға қарай ұмтылды. Бәрекелді. Ұлықбек. Жақсы пас. Жұмат топты қабылдады. Айбалаң маңына пас. Міне соққы Димаш Серікұлы. Бұл дубль. Серікұлы өзінің негіз құрамда шыққан дебют ойынында дубль рәсімдеді. Бәрекелді Димаш. Керемет соққы және 18 жастағы өте жас. Және бізде матч тәмәм, құрметті көрермен. Төрешінің қосылған 6 минутта аяқталды. Есеп 3-0. 3-0 Тараз жеңіске жетті. Барлық футболшылар жоғары деңгейде.